Астрахан ауданында барлығы мәдени 13 нысан бар. Бұл бір аудандық, 6 ауылдық мәдениет үйі болса, қалғаны ауылдық мәдени мекемелер. Ауданда балалар мен жастардың бос уақытын ұйымдастыруға қатысты белсенді жұмыстар жүргізіліп жатыр. Астрахан ауданында жалпы үйірмелер саны 100-ден асып жығылады. Онда 1000-нан астам адам тәлім алады. Кружки вокала, шашки. Вокал, дойба, шахмат, би ұжымдары, әуесқой бірлестіктер, драмалық үйірмелер, актерлық шеберлік, сурет салу, кескіндеме секілді үйірмелер бар. Шығармашылық ұжымдар аудандық мәдени бұқаралық іс-шараларға белсенді қатысады. Мәдениет дәстүрін сақтауға және танымал етуге, эстрадалық шығармашылықты дамытуға көп көңіл бөлінеді. Тәуелсіздік жылдары ауданда материалдық техникалық база айтарлықтай жақсарды. Каменский және Петровский ауылдық мәдениет үйлері мен ескі Қалқұтан және Қызылжар ауылдық клубтарына күрделі жөндеу жүргізілді. Мұның бәріне 127 миллион 396 мың теңге бөлінген. Аудандағы кітапханаларда әлеуметтік мәдени құрылымның ажырамас және маңызды бөлігі екені анық. В районе действуют 15 библиотек. Ауданда 15 кітапхана жұмыс істейді. Біреуі аудандық орталық және 14 ауылдық кітапхана. Кітап қоры 153 мыңнан асады. Сондай-ақ қазір рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыруға да баса назар аударылып отыр. Сондай-ақ ауданның тарихын зерттеуде басты назарға алынып отыр. Тілек Қайран, Әлібек Әнеш, Алмас Одақас, Көкше Ақпарат.